Ә, а және б векторлары арқылы үшбұрыш берсе ауданын қалай табамыз так енді қараңыздар бұны енді бірнеше әдіспен шығаруға болады бірнеше әдіспен шығаруға болады есептің ә, шығарудың тәсілі өте көп енді ә, мен, мен қазір сіздерге соның біреуін көрсетемін так а векторының координатасы бір үш ноль б векторының координатасы екі бір осы екеуі арқылы үшбұрыш құрастырса онда мынандай үшбұрыш болады иә дұрыс айтасыздар мен немен шығарамын бұны екіден бір а б синус альфамен шығарамын а б деген бұл жерде векторлар емес мынау ұзындықтар уже екіден бір а б синус альфа маған мына арасындағы бұрыштың синусы керек ұзындықтары шығып тұр в принципе уже не істейміз синус табуға тырысамыз ал синус табу үшін бірінші біз косинусты табамыз. Косинустың формуласы қандай еді? Екі вектордың арасында бұрыштың косинусын табу үшін олардың скаляр көбейтіндісін олардың несіне бөлеміз? Ұзындықтарына бөлеміз. Ал бөлік. Скаляр көбейтіндісін табайық. Да Қолдың ғой, скаляр көбейтінді дегеніміз 1 мен 2-ні көбейтеміз. 2. Екі. 0 мен а, 1 мен 3-ті қосамыз. 4. 0 мен 0-ді қосамыз. 0. Скаляр көбейтінді 6. Ұзындықтары. Ұзындық дегеніміз не? ұзындық дегеніміз не түбір астына не істейміз координаталарын квадраттап қосамыз сонда бір қосу тоғыз қосу біл түбір асты он а ның ұзындығы б ның ұзындығы ше б векторының дәл солай түбір асты бес болады сонда алты бөлінген түбір асты елу ғой былайша айтқанда осылай тұра берсін мынаны ә, несінен не шығармай ақ қояйықшы осылай тұра берсін А, на жерде неге 4 деп жасып қойдық біз? 3 қой на жерде. 3 пен 1-ді көбейтеміз. 3 қой, мына 2-ні кезде. <coughs> онда 5. А, ондай болса, біз на жерден, э, ә, астынан принципі не істейміз? 25, ә, нені шығарып бере саламыз, е? 25 5 болып шығып кетеді, онда жерде түбір асты 2 қалады. 1 бөлінген, о, онда вообще күшті болды мына. Бұл қанша градус мынау бізде? Косинус альфа 45 градус, 45 градуста ол әрі неге тең, әрі синусқа тең. Онда есептің жауабы ұжы шықты деген сөз. S тең, 2-ден 1. Ұзындықтары түбірасты 5 пен түбірасты ә, 10. Көбейтеміз оны түбірасты 2 бөлінген 2-ге. Сомен не болады? Үстінен 10 шығады, 10-ды 4-ке бөлеміз. 2 бүтін 10-нан 5 деген жауап алына деген бұл ұсқасында.